ТМД елдерінде шартты түрде сотталған қазақстандықтар енді жазасын елімізде өтей алады. Сенаторлар бүгін тиісті заң жобасын мақұлдады. Жаңашылдықтың бас бостандығынан айырылғандарға қатысы жоқ. Құжатқа сәйкес сотталушы немесе оның заңды өкілі жазаны тұрғылықты жерінде өтеу туралы өтініш береді. Оған дейін бас прокуратура сұрау салады. Жазасын өтеуші шешім қабылданғаннан кейін 45 күн ішінде өз еркімен шетелден шығуы тиіс. Айта кетерлігі, қазір 280 қазақстандық ТМД елдерінде шартты түрде жазаға тартылған. Қазіргі күнде елімізде 447 шетел азаматы пробацияда тұр. Тағы бір атап өтетін мәселе, ол дүниежүзінде осындай әлемдік тәжірибе бар. Еуроодаққа мүше мемлекеттер осы конвенцияға ұқсас декларация қабылдаған.